Ал балалар, бәріміз тақтаға назар аударайық. Кім жылдан ойына? Bir аптада неше күн бар балалар? Кім айтады? Жамырамаймыз ал? 7. Жақсы, жарайсың, отыра ғой, тамаша. Қазақ тілінде қанша септік бар? Еламан? 7. Жақсы, тамаша. Киелі сан? Аяжан? 7. Тамаша. 6 мен 8-дің ортасындағы сан? Азамат? 7. Жақсы, жарайсыңдар. Енді балалар, осы жауаптарының, сұрақтардың жауаптарының барлығының 7 болуының себебі, сыры неде деп ойлайсыңдар? Қанеки? Кім айтады екен? Алтай? Өйткені біз бүгін Абай атамыздың 7-ші қара сөзін өтпекпіз. Дұрыс айтады. Тамаша, жарайсың Алтайға. Қошемет көрсетеді. Жақсы балалар. Өте тамаша. Біз бүгін Абай атамызды 7-ші қара сөзін өтпекпіз. Біз бұған дейін Абай атамыздың қара сөздері туралы мағлұмат алдық және қара сөздерін күнделікті сабақ барысында өтіп жүрміз. Ал енді біз бүгін 7-ші қара сөзімен танысады екенбіз. Осыған орай балалар, бізде оқу мақсатымыз әдеби шығармада көтерілген әлеуметтік қоғамдық мәселені идеясы арқылы түсіндіру дейді. Демек, біз бүгін Абай атамыздың 7-ші қара сөзін тыңдай отырып, сол қара сөздің идеясын ашады екенбіз. Жақсы. Ендеше балалар, оқулықтарыңызда тыңдалым дағдысы бойынша қаншасыншы аудио мәтін берілді? 5-ші аудио мәтін берілген екен. Енді барлығымыз қазір аудио мәтінді мұқият тыңдап алайық. Жетінші сөз. 5-ші аудио. Жас бала анадан туғанда 2 түрлі мінезбен туа. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деп тұра. Бұлар тәннің құмары. Бұлар болмаса тән жанға қонақ үй бола алмайды, һәм өзі өстей қуат таппайды. Біреуі білсем екен демекпек. Не көрсе соған талпынып, жалтыр-жұлтыр еткен болса, оған қызығып, аузына салып, дәмін татып қарап, тамағына, бетіне басып қарап, сырнай керней болса даусына ұмтылып, онан ержетіңкірегенде, ит үрсе де, мал шуласа да, біреу күлсе де, біреу жыласа да, тұра жүгіріп. Ол немене? Бұл немене деп? Ол неге өйтеді деп? Бұл неге бүйтеді деп? Көзі көрген, құлағы естігеннің бәрін сұрап, тыныштық көрмейді. Оның бәрі жан құмары. Білсем екен, көрсем екен, үйренсем екен деген. Дүниенің көрінген һәм көрінбеген сырын түгелдеп, ең болмаса денелеп білмесе, адамдықтың орны болмайды. Оны білмеген соң, ол жан адам жаны болмай, хайуан жаны болады. Жақсы балалар, Абай атамыздың 7-ші қара сөзін барлығымыз мұқият тыңдап алдық. Енді осыған орай балалар, оқулықтарыңызда салыстыру кестесі тұр. Ашыңыз, бәріміз оқулығымызды ашамыз. Тақтада да көрсетіліп тұр. 2 түрлі, біреуі тән құмары, біреуі жан құмары. Қазір бірінші Алтайдың тобы осы жан құмарын алса, Айжанның тобы тән құмарын алады. Бұнда балалар сіздер дескрипторды басшылыққа алып жұмыс жасаймыз. Жақсы ма? Кеттік, тез-тез жұмыс жасаймыз да. Тыңдалым бойынша кестеге түсіреміз. Дескрипторды басшылыққа аламыз балалар. Сызып, кестемен жұмыс жасаймыз. Жылдам балалар кестеге түсіреміз. Жақсы, аяқтап қалып па балалар? Жарайды. Жақсы, ал. Жақсы, тамаша, жарайсыңдар. 2 топта аяқтап қалыпты. Енді балалар, жан құмары Алтайдың тобы сөйлейді.
сөйлейді екен. Кәнекей, Аяжан, бастаймыз ал. Сөйлей береміз. Тән тұмары Қолын ала ғой қағазыңды. тән тұмары ішсем, жесем, жатсам, ұйықтасам, күлсем, ойнасам, және тойсам, қырсам. Иә, осылай тән құмарын атаған екен Абай атамыздың 7-ші қара сөзінде. Ал жан құмарын қайсыңыз оқимыз? Азамат оқи ғой. Жан тұмары ерінсем, табытсам, көрсем, оқысам, білсем. Тамаша, жарайсыңдар. Жақсы отыра ғой. Енді балалар, Абай атамыздың 7-ші қара сөзін түсіндіңдер ғой, иә? Адамның мінезін екі түрлі ғып сипаттап берген екен. Біреуі тән құмары, біреуі жан құмары. Жаңа өздерің екі мінезді айырып, айшықтап бізге жасап көрсеттіңіздер. Енді балалар, адам баласы өмірге келгенде мінезі қалай пайда болады? Туа пайда бола ма, жоқ әлде жүре пайда бола ма? Кім айтады екен? Аяулым, қалай ойлайсың? Адамның мінезі жүре пайда болады. Өйткені әлеуметтік ортаға байланысты құндылықтар, мәдени құндылықтар қалыптасады. Тамаша, жарайсың. Аяулымның өзінің ойы құнды. Әркімнің балалар ойы құнды. Енді аяулым ойлайды, ол мінез жүре пайда болады деп. Ал сіздерде Абайдың ойынша адамның мінезі туа пайда болады. Өйткені ол туа салысымен мінезі қалыптасады және өмір бақи сол мінезбен өмір сүреді. жақсы, жарайсың. Бұл Алтайдың екі түрлі адам баласы мінезбен туады екен. Әркімнің өзінің ойы құнды екен. Олай болса балалар, біз қазір көршіңді бағала әдісі арқылы бағалау жүргіземіз. Яғни сіздер осы бірінші топты бағалайсыздар, сіздер екінші топты бағалайсыздар. Ол үшін алдыларында стикерлері тұр, бір-бірлеріне қарап беріп, көршіңізге баға беріп, осы стикерлерге жаза береміз. Сосын көршімізге алмасамыз көршімізбен. Жақсы, жаза береміз. Стикерге жазамыз көршімізге деген бағамызды. Енді стикерлер жазып болғандарымыз жұмыстың бетіне жапсырамыз балалар. Қазір алмасамыз. Жұмыстың бетіне жапсырып қоя береміз. Шетінен жапсыра беріңіздер. Жапсырамыз. Алтай жаза бер. Жазып жатыр Алтай бізге. Сіздер де солай жасайсыздар. Жазып жапсырасыздар. Жақсы. Енді алмасамыз. Аяжан, сіздер жұмыстарыңызды алып кеп. Сіз азамат арғы топқа апарып бересіздер. Жақсы. Енді танысамыз. Отыра ғой, Алтай бізге танысамыз, барлығымыз танысамыз. Мұқият қарап шығып танысамыз. Көршілеріміз бір-бірімізге қандай баға бергенін топ болып өзіміз танысып білеміз. Алып оқуларыңызға болады, көршілеріңіздің сіздерге берген бағасын.